Ассалаумағалейкум достар, Спорт Мастер каналына қош келдің. Менің атым Нұрфат. Достар, бүгінгі видеода сіздерге көрсетілетін жаттығулар сіздерге пайдасын тигізеді. Мен оған кепілдік беремін. Бүгінгі видеода мен сіздерге трицепс бұлшетіне арналған жаттығуларды көрсететін боламын. Яғни трицепс бұлшетіне арналған топ 4 жаттығуды көрсететін боламын. Трицепс бұлшеті қолдың артқы бұлшеті, яғни қолдың артқы объемын алатын бұлшет. Қолдың 60% объемын ұстап тұратын бұлшет. Яғни сіз трицепс бұлшетін жаттықтырсаңыз, өсірсеңіз, қолыңыз объемды әдемі болып көрініп тұрады. Сол үшін трицепс бұлшетін жаттықтырған жөн. Достар, сіздер басқа бұлшеттерді жаттықтырып трицепс бұлшетін ұмытып кетсеңіз, бұл ерсі көрінеді. Сол үшін бүгінгі видеода мен сіздерге трицепс бұлшетіне арналған топ 4 жаттығуды үй жағдайында көрсетіп жасататын боламын. Бұл жаттығуларды видеода көрсетілгенде подходта санда жасайтын боласыздар. Сол үшін мен каналыма тіркеліп кетіңіздер, лайк басып кетіңіздер, аямай комментарияңызды жазып кетіңіздер, және келесі видеоны күтіңіздер. Колокольчикті міндетті түрде басып кетіңіздер. Мен енді видеоны 2-3 күнде шығаруға тырысамын. Ал біз видеомызды бастаймыз. All in when I show up. Whole place about to blow up. Superior to that competition. I'm in first place, yeah, that's how I'm living. I'm winning till they digging up my grave. Eating all the things up on my plate. Game face when I step up in the place. I was born and when I watch me elevate. Watch me elevate. Devil in a red dress, call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang bang, got my hand on the trigger. The devil in a red dress, call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang bang, got my hand, bang got my hand. Достар, осымен біздің видеомыз өз соңына жетті. Бұл жаттығулар сіздер көрдіңіздер, қайталадыңыздар. Жаттығулар өте пайдалы, әсерлі жаттығулар. Бүгінгі видеода мен сіздерге трицепс бұлшетіне арналған топ 4 жаттығуды үй жағдайында жасап көрсеттім. Бұл жаттығулар ешқандай құрал жабдық қажет емес, тек қана сен ғана қажетсің.
жаттықтарды күнделікті қайталап отыр. Мысалы сен бұл жаттықтарды бүгін қайталасаң, ертең демалыс жаса. Өйткені ертең сенің қолың өседі, яғни бұлшықеттерің восстановление болады. Бүгін жасадың ба, бүрсігін жаса. Сол кезек күн ара жасап отыр. Сол кезде саған пайдасын тигізеді. Достар, менің еңбегімді бағалап каналыма тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Және де осы видеоны достарыңызға таратуды ұмытып кетпеңіздер. Мен видеоны 2-3 күнде шығарып отыратын боламын. Сол үшін видеоға лайк басып, комментарий жазып таратып отырыңыздар. Және бұл жаттықтарды менімен бірге қайталаңыздар. Сіздерге міндетті түрде пайдасын тигізеді. Келесі видеода кездескенше, амандықта жүздескенше сау болыңыздар.